Және хабарымыздың соңында енді қала тұрғындары электр желілік өтім қызметінің жұмысына байланысты мәселелермен әрбір аудандағы электр орталықтарына бармай-ақ бір мекемеден қызмет ала алады. Себебі оңтүстік шығыс, Қазбек би, Октябрь аудандарының электр желілері бір орталыққа орналастырылды. Жаңадан біріктірілген орталықтың жұмыс қарқынымен арнамыздың тілшісі де танысып қайтқан болатын. Шауданның электр орталықтарын біріктірген мекеменің жұмыс қарқыны бұрынғыға қарағанда әлдеқайда жылдамырақ. Қарағанды жарық жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмыс жылдамдығына куә болғандардың бірі Ташкин Әліби. Ол бүгін осы орталыққа электр қуатын есептегіш құралын ауыстырып, оны тіркету үшін келгендігін айтады. Оған тез арада қызмет көрсетілгеніне және жұмысы лезде біткеніне дән риза. Я пришел сюда, чтобы зарегистрировать свой счетчик. Электр энергиясын есептегіш құрал ескірген соң осы орталықтың қызметіне жүгінді мекеме қызметкерлері тез арада қызмет көрсетті. Мен жұмысымды лезде біткеніне қуаныштымын. Бұл мекеме қызмет көрсету жағынан қала тұрғындары үшін өте ыңғайлы деп айта аламын. Аудандық электр желілері өтім қызметін қайта құрудың маңызды факторларының бірі, біріккен қалалық аудандық электр желілік өтім қызметінің жұмысын бір терезе принципі бойынша жүргізу. Өтім қызметінің міндеттеріне электр энергиясының есеп қалу аспаптарынан көрсеткіштер алу, энергиямен жабдықтаушы ұйымдармен бірлесе отырып, дебиторлық берешекті қысқарту, тұтынылған электр энергиясы үшін шоттарды жеткізу, тұтынушылардың өтініштерін орындау, тексеру аралығының мерзімі өткен жайлы есеп қалу аспаптарының уақытылы ауыстыру мен тексеру кіреді. Сәуір айының басынан бастап бізде Қарағанды жарық бойынша ауданның үш өткізу қызметтері біріктірілді. Біріктірудің себебі тұтынушыларға пайдалы, тез, жылдам қызмет көрсету. Бірыңғай қызмет қалалық аудандық электр желілері деп аталады және Мұқанов көшесі 57-3 мекен жайы бойынша Қарағанды жарық жауапкершілігі шектеулі серіктестік ғимаратында орналасқан. Байланыс телефон нөмірі экранда көрсетілген. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.